жылға жақындады, үстімізім қышып кетеді. Жара жоқ, дым жоқ, табанмай жатыр енді, апармай жатырған доғдырлары жоқ, әпілмей жатырған дәрісі жоқ. Бұның біреуінің де пайдасы болмады. Дәріні қойдым, осында келген. Қарныңыз ашқан жоқ па? Жоқ, қарным ашқан жоқ. Осы кезге шейін 9 жыл бойы жаңағы базисный лечение алдым. Метаджик, метапред, оларды гормон. Осы сізге келгенше іштім мен. Осында келгелі аузыма алған жоқ. Дәрісіз емделуді рекламировать етіп жүрмі адамдарға? Дәрінің екен білем, 43 жыл медицинада қызмет істедім, фельдшермін. Соңғы 6-7 жыл болды, мен дәрі ішпеймін. Кеше екінші күн тамағым ауырды, мен мына тыныс алу техникасын жасап едім, екінші күні кетіп қалды. Соның құдіретін көрдім, салқын суға жақындамайтын едім. Мінеки енді салқын сумен үйренді денем. Армысыздар, құрметті Нұршила YouTube каналының тұрақты көрермендері. Міне, 59 ағымның қырандары шынығып еліне қайтып бара жатыр. Қырандар дейтін, қазір көп адамдар тауық болып қалған. Өйткені жылы жерде отырады, дайын тамақ, аз қимылдайды. Ал қыран таудың басында үнемі ұшып, үнемі қимылда жүреді. Сондықтан оған дәрі де керек жоқ, дәрігер де керек жоқ, жем де керек жоқ. Солай ғой. Сондықтан міне 3 қыранымыз қазір шайындап отыр. Соның ішінде сандуғаш әпкеміз 90-ға келіп қалған. 2 жылдан кейін Алла қаласа 90-ға келеді. Міне сіңілісін алып келіпті, атыңыз кім? Ғалида. Ғалида деген сіңілісі қызын алып келіп отыр. Сіз осы жасқа келгенде қайдан тауып алдыңыз жан мен тәнді? Осы жасқа келгенде мен 1 жыл бойы оқыдым сізді. О, қайдан? Ютубтан ба? Ютубтан оқыдым. Сол 1 жыл бойы оқып-оқып үйдегілерге айтам, осындай мен осы жерге барайын деп едім. Мына кісінің осындай жасап атаған жақсылықтар бар. Халықтың барлығы, арған кісінің бәрі жазылып атыр десем, енді жастар көп нетпейді ғой. Я дейді жүре береді. Мына үлкен қызым, үлкен қызыма бір жерде отырдым да айттым, қызым бір керемет көрдім мен. Деп сөйдедім, Низат, мені санаторияға алып барам деген. Алмара қай жер еді? Сарыағаш. Сарыағашқа. Мен айттым, сен Сарыағашқа мені апармай қойшы, мені осы Ахметбекке алып барсын, Нұршилаға. Нұршила Ахметбекке алып барсаң, мен сол Сарыағашта апарғанда көрейін сені. Неге десең, мен қатты шанып тұрмын. Осы ауруымнан жазылуым мүмкін. Қазір 10 жылға жақындады, үсті-басым қышып кетеді. Жара жоқ, дым жоқ, просто қарап отырып қысайды. Больницаға бардыңыз ғой? Жоқ, больницаға барған жоқ, просто қаралып дәріні ішіп жүрмін. Сол дәрілерден біреуіне де пайда жоқ ма? Дәрігерлер жазып береді ғой енді? Иә, жазып береді. Ой, пәленсонның дәрісін іштім ғой. Мен айтам, осы кісіге барайын, мен шынығайын. Өзіңіздің мамандығыңыз не істедіңіз? Бухгалтермін. Бухгалтер. Торговльде жұмыс жасадым. 45 жыл бухгалтер болдым. Енді қазір мінекей 2 қызым бар. Мына үлкен қызыма келіп тұр мені. Осы қызым айтқаныма көнді де, мама алып барам, онда Сарыағашқа бармай-ақ қояйық, біздер осында барайық деп, осында алып келді. Осында алып келгенде мінекей өте көп жақсылық көрдік. Өмірде үстіме тіпті суығып, бетімді салқын сумен жумайтын едім ғой. Бетімді ана жылы сумен жылмаса, үйде су болмаса жумаймын, ойбай суды жылтып беріңдер деймін. Қазір келіп мына недегі суды, арықтағы суды, бұлақтағы мұздай суға түстім. Мұны бір тіпті мен ойлаған жоқпын, бұлай етіп суға түсем екен мен, одан шыққанда тоңбаймын екен деп. Аннан шыққанда мен өте жақсы болдым. Тоңған жоқпын, қызықпен түсті басым. Қайтадан түсем десем айтады, жоқ болмайды енді. Осы бірінші күні жарайды саған дейді. Сөйтіп мерге қандай жақсылық көріп жатырмын. Енді кешіріңіз, әбден ана бәленбай жылда оранып жүріп, жылы суға әбден нетіп қағасыз ғой, осалданып, тауық болып қағасыз ғой, инкубатордың. Тауық болғанды балапан болып қалған. Осылардың маған жасап отырған балаларымның жақсылығы көп, бірақ та мына менің осындай ішіме шыққан осындай немді табанмай жатыр енді. Апармай жатырған доғдырлары жоқ, көрсетпей жатырған доғдырлары жоқ, әпілмей жатырған дәрісі жоқ. Бұның біреуінің де пайдасы болмады. Осында келгесін жерде сол суға түскенімнен Алла қосса мен ойлаймын жазылам деп. Түгелдей жазылам деп. Дәріні қойдыңыз ба? Дәріні қойдым осында келгесін. Қарныңыз ашқан жоқ па? Төк қарным ашқан жоқ. Бұлар айтады, мама сен қарның ашқан болар, тағы да бір сүт әкеліп берейік деп. Ойбай керегі жоқ деймін. Сол 2-3 ішкеннен қарным ашпайды. 7 күн болды тамақ ішкен жоқ. 7 күн болды, иә, тамақ. Яғни клизма, мына соңғы шөп шай іштіңіз ғой? Іштім. 20 түрлі шөп шай, сол бүйрегіңізді, бауырыңызды, асқазан ішек жолын өкпені түгел тазалап жатыр. Ол қышу сырттан емес. Сырттан бірдеңке болса, бір қалақай бірдеңкеге тиіп кетсең қышиды ғой, мынау ішкі ағзаның проблемасы. Осы түгіл тазаланғаннан кейін, клизма жасалғаннан кейін, ашыққаннан кейін, ол кетет 100% міндетті түрде. Ал химия тек қана олайды. Неше жыл болды бұған? 10 yıl oldu. 10 yıl oldu da. Osa ayaktık 2 yılda ülkeyin iyi oldu. Yoktayamay kalan keşke tümümen. 40 yıl oldu. Paran xiyalini astım. Astım. Endi men ana nimeni berim? Ramazan'a sura bolasızlar. Buteyka degen tahsil. Mana Wim Hof'tik siyaqtı emas, başqa bir jengil tahsili bar, Temaludun. Ol astmanın birden bir emi sol. Biroq oğan endi erinbeu kerek de. Bir jartı yıl boyu abdan adetke aylandıruu kerek. Başqa bir tınıstaudun texnikası bar. Sol astmanı ketiret. Бұл енді бронхның ауруы ғой. Бұл жақтан тазаланады, тыныс алу арқылы жаңағы иммунитет көтеріледі, өзіне жазылады аласына. Рахмет сізге. Тауға шықтық бүгін, апарып тауға алып бардым. Бронхиаліне астма ғой, тауға алып бардым. Тауға шық, құрттай қалғанда, шетіне, төмеге барғанда, қашан тауға шығамыз дейді маған. Қашан тауға шығамыз дейді. Тауға шығып келдік уже жетуге қалды, құттай қалды. Қашан тауға шығамыз дейді. Мама, шықтың ғой міне, ең шыңына шықтың. Осы жерге біз келіп жүрміз. Осы жерге келіп жүрміз. Мен ана тауға шығамын ойладым ғой дейді. Қашан тауға шығамыз. Альпинистер шығады ғой. Жаңағыда ырсылдамай, менің алдыма түсіп алып жүріп, сол тауға бүгін шығып келіп отыр. Тамаша. Көп-көп рахмет. Мен жаңа да айттым ғой. Сіз бұрын білмегенсіз ғой бұл жайлы. Я білген жоқ. Әпкем мені зорлап алып келді шынына керек. Қуанасыз ба, ризасыз ба? Өте ризамын. Мен жаңа айттым ғой, аяғымнан бүгін баса алмай қалған. Бұл кісілерге етпей шығып кеттім, бардым. Мұзды суға түсіп келдім. Содан шыққанда прям жазылып кеттім. Құстай ішіп кеттім. Иә, құстай ішіп кеттім. Көп-көп рахмет. Осыны жалғастыра беріңіз енді. Жалғастырамын. Мен неге десен, осы кезге шейін 9 жыл бойы жаңағы базисный лечение алдым. Метаджек, метапред, оларды гармон. Осы сізге келгенше іштім мен. Енді осында келгелі аузыма алған жоқ. Апай, енді бір 6 ай, 9 ай, осы 25 жалықпай. Және бұл шыққанда қиын емес қой. Қиын емес. Жылына 2 рет ағзаны тазалау, мысалы кемінде 2 рет тазаласаңыз, мысалы көктемде, күзде, соның тыныс алу, суық су, жаңа қимылдау, жаңағы таза тамақ ішу, ешқандай қиын емес қой. Ең бастысы эмоция, көңіл күй. Көп-көп рахмет. Медитация жасап үйрендіңіз ғой? Бәрін де үйрендім. Evet, керемет. Жаңа мен айтып отырмын да адамдарға, сіздер жылуды сырттан іздемеңіздер деп. Жылу адамның ішінде. Міне, біздің әрқайсымыздың қанымыз қазір 37-30 градус ыстық. Бірақ сол қан денеге тарамағаннан кейін, біз көп қимылдамағаннан кейін, бүкіл қан тамырлары дұрыс бітеліп қойғаннан кейін біз тоңып жүреміз. Яғни клеткаларымыз, біздің 40 триллион клеткамыздың бәрі жылыға әбден бейімделіп қойған. Мысалы жаңа айтты ғой, балапанды, инкубатордың балапанды далаға алып шықшы қазір. Өліп те қалады. Қазір мысалы 5-6 градус салқын, бірақ өліп қалады. Ал енді торғайдың балапаны, бүркіттің балапаны өле қоймайды. Өйткені ол әбден бейімделген. Сондықтан біз мына қимылдап, салқынға жүріп-жүріп арқылы клеткамызды шынықтырып аламыз. Және де сырттан ешқандай немен іздеп керек жоқ. Химиялық дәрі. Табиғат, біз табиғаттың аясына қайтадан ораламыз. Табиғат қорғалу деген сөз. 40 градус аяз бола ма? 40 градус ыстық бола ма? Ешқандай кондиционер де қоспай, жылу да қоспай адам үйренсе, оған ешқандай ауру жоламайды. Келісесіздер ме? Рахмет. Сіздің денсаулығыңызда ешқандай неме жоқ қой мәселе? Айтыңызшы, рахмет. Мен денсаулығымда көп нәрсе бар. Дей тұрғанменен соны шешімін таптым. Әрқашанда өзім негізі мен дәрісіз емделуді рекламировать етіп жүрмін адамдарға. Дәрінің екенін білем. 43 жыл медицинада қызмет істедім, фельдшермін. Дәрін зиян. Бірақ кішкентай күнде еркелетіп мен деген тамақты бере берген, семіріп кеткен, мен одан кейін аурушам болдым. Содан дәрі іштім, одан антибиотик қабылдадым. Соның кесірінен осылай неше түрлі біраз ауруды жамап алдым. Дей тұрған мен соңғы, қазір мен айтайын сізге, 6-7 жыл болды, мен дәрі ішпеймін. Сосын гриппен ауырмаймын, тек өзімді шөп дәрілермен, биологически активный добавка дейді ғой, сол шөп дәрілермен емдеп, солай жазып алып жүріп. Енді кеше 2-ші күні тамағым ауырды, мен мына тыныс алу техникасын жасап едім, 2-ші күні кетіп қалды. Соның құдіретін көрдім. Жаңа мамам сияқты мен де деген құртақандай балапан болып жылы сумен жуынатын едім, салқын суға жақындамайтын едім. Мінеки енді салқын сумен үйренді денем. Жақсы екен салқын су. Өте адамға пайдалысы салқын су, әрі мына тыныс алу техникасы екен. Сол осының бәрін біздер жасап, үйреніп, өздері енді бай қуатты, бақытты өмір сүруге тек қана мен емес, бала шағаларым, немерелерім бәрі соған үйретіп, үйге барғасын бәрін тек қана суменен, тыныс алу техникасымен емдеуге мен дайынмын. Керемет. Менің арманым анамның 120-130 өмір сүруі. Сонда Оралда бір кемпір бар, жасы 120-да екен деп айтсын дейді. Келіп телевизияға қатысырсын деп. Армандар орындалады. Міне 90-ға келіп қалған адам көріп, көз ашық адам, ана YouTube-тан ба, Instagram-нан да көріп, мына қызын көттеп, сіңілісін көттеп, екеуінің алғысын алып отыр. Бірақ ең үлкен олжаларыңыз, сіздің жинаған біліміңіз, осы біліміңіз ең үлкен олжа, ана бала шағаңыз, немерелеріңіз, шөберелеріңіздің дені сау болуына ықпал тигізесіздер. Сарыағашқа барсаңыздар, ыстыққа, балшыққа орап орап, былжыратып қойы берушеді. Солай ма? Ыстыққа түсіп қойған нәрсенің бәрі былжырап езіліп кетеді ғой. Солай ғой. Суыққа шыққан нәрсе қатаяды. Жақсы. Сіздердің де үлкендеріміздің ешқашан жасы ұзақтық етпейді. Бүкіл Европаның қарасаңыздар, орта жасы 80-90 жастағы, 100 жастағы адамдар өте көп. Солардың бәрі аттай шауып жүр. Біздегі сияқты отырып қалған жоқ. Міне Сандуғаш апамыз сияқты сіздерге де 90, 100, 120 жыл өмір сүрейміз. Ол үшін еңбектеніңіздер, табиғатпен достасыңыздар, сол кезде өмірдің қызығын, бала шағында қызығын көресіздер. Сіздерге, осы кісілерге ұзақ өмір тілеп, денсаулық тілеп, лайк қойып, комментарий жазып, және ата-аналарыңызға тарата жүріңіздер. Міне осындай Айгүл сияқты қыздар болса, аналарыңызды тек қана үйге отырғызып қоймай, осындай денсаулықтың сақтау жолына үйретіңіздер, апарыңыздар, өтінішін орындаңыздар. Бір айтқан сөзін орындап әкеп отыр. Бала шағаңыздың қызығын көріңіз, өмір жасыңыз ұзақ болсын. Жақсы күнде кездескенше сау-саламат болыңыздар.